Армысыздар, сіздермен бірге Диасораз. Бұл кезекші бөлім бағдарламасы. Төтенше жағдайлар атышулы істер. Қылмыстық тергеу мен заңдағы өзгерістер. Осының бәрі алдағы 5 минут бойы. Біздің бағдарламада. Астанада оқыс оқиға. Әйел адамның үстіне үйдің жабындысы құлап басын жарақаттады. Қытайдан келген жұмысшылар Ақтөбе облысындағы мұнай-газ кенішінде заңсыз еңбек еткен. Есте қаларлық айыппұл. Ақтөбе тұрғыны көлігіне тыйым салынған шамдарды орнатып, қаланы аралаған. Елордадағы тұрғын үйлердің бірінде кабель өртенді. Бұл туралы төтенше жағдайлар министрлігі хабарлады. Айтуларынша, кабель 2-ші қабаттан 6-ші қабатқа дейін созылып жатқан. Құтқарушылар жедел өртті сөндіріп, баспалдақпен 9 адамды, оның ішінде бір баланы эвакуациялады. Елордадағы тағы бір көпқабатты үйде оқыс оқиға орын алды. Қала тұрғыны жедел сатыны күтіп тұрғанда басына тақтайша құлап кеткен. Жақын жерде тұрған адамдар жедел жәрдем шақырып, 46 жастағы әйел ауруханаға жатқызылды. Тексеруден кейін науқастың миы шайқалғаны анықталды. Полиция тергеуді бастады. Көкшетауда өрт сөндірушілер қайғылы оқиғаның алдын алды. Үйге іргелес жатқан жатақхана отқа оранды. Төтеншеліктер өртеніп жатқан ғимараттан 2 газ баллонын алып шықты. Тілсіз жау 100 шаршы метрді шарпыған. Өзгеде тақырыптар, Ақтөбе облысында 5 Қытай азаматы заңсыз жұмыс істеп жүрген жерінен ұсталды. Полицейлер Темір ауданында бір топ құжаты жоқ жұмысшыларды анықтады. Олар мұнай-газ кенішінде еңбек еткен, сот шешімімен 5-еуі де елден шығарылды. Ал заң бұзушылыққа жол берген кәсіпорын 700 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлеуге мәжбүр. Қарағанды облысында да заңсыз жұмыс істегендер белгілі болды. Көші-қон қызметі өңірдегі өнеркәсіп орындарының бірінде жұмыс істеген шетелдіктерді анықтады. Жақын уақытта олар Қазақстаннан экстрадицияланады. Олардың жұмыс берушілері де жазаланады деп хабарлады Абай аудандық көші-қон қызметі. Астанада 17 жастағы алаяқ әлеуметтік желідегі достарынан 500 000 теңгесін алған. Алдымен ол танымал телеграм арнасын жалғалады. Онда ол кім көп ақша салады, сол адам жеңет деген жазба жариялаған. Осылайша 500 000 теңге виртуалды кеңістікте жоғалып кетті. Бұл қулықты ұйымдастырған жігіт өз кінәсін толық мойындады. Қазір оның үстінен алаяқтық бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Тергеу барысында күдіктінің осыған ұқсас 7 оқиғаға қатысы бар екені анықталды. Полиция азаматтарға алаяқтардың айла малдарына берілмеуді және контрагенттің сенімділігіне көз жеткізбей, ешқашан электронды әмиянға ақша аудармауды қатаң ескертеді. Алматы облысында үш аңшының қанжығасы майланбады. Олар Бірлік ауылы маңындағы тас жолда мылтық, патрондар және қарақұйрықтың өліктесімен ұсталды. Полиция мен ОХЗОПРОМ қызметкерлеріне қызыл кітаптағы жануарлар мекендейтін жерлерде УАЗ көлігінің өтіп бара жатқан туралы ақпарат түсті. Қазір ұсталғандар оқшауланып, қылмыстың барлық жай жапсарын анықтау үшін мамандар тексеру жүргізіп жатыр. Ақтөбелік жүргізуші әйел бір айда 119 рет жол ережесін бұзған. Көбіне Lexus көлігін тізгіндеген 35 жастағы қала тұрғыны жылдамдықты шектен асырған. Енді ол 3 000 000 теңгеден астам айыппұл төлеуге мәжбүр болады. Әйел ұсталып көлік айып тұрағына жеткізілді. Полицейлер жолдағы жауапсыздық қайғылы жағдайға әкелуі мүмкін екенін еске салады. Ақтөбеде тағы бір жол ережесін бұзған азамат анықталды. Полицейлер оның шытырман оқиғасы түсірілген видеоны әлеуметтік желіде көрген. Жас жігіт көлігіне тыйым салынған жарық шамын орнатып, қала көшелерін аралаған. Патрульдік полиция қызметкерлері хаттама толтырып, көлікті арнайы тұраққа жөнелтті. Енді жүргізушіге 15 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Батыс Қазақстан облысының 54 жастағы тұрғынынан марихуана табылды. Полиция оның үйін тінту барысында өсімдік тектес затты салынған 5 орама және 1 пакет анықтады. Сараптама оның 200 грамм марихуана деген нәтиже шығарды. Есірткі заттарды өткізу мақсатынсыз заңсыз тасымалдау фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Осымен жаңалықтар легі тәмам. Сақ болыңыздар, заң бұзбаңыздар және біздің жаңалықтардан қалыс қалмаңыздар. Келесі кездескенше.